Егер де сіз бейтаныс адамға картаңызды берсеңіз, немесе банкоматтан ақша шығарып бергеніңіз үшін жаңа заң бойынша 7 жылға дейін сотталатыныңызды білесіз бе? Бұл дроп деп аталады. 16 қыркүйектен бастап қылмыстық кодекске жаңа 232-де 1 дропперлік туралы бап күшіне енді. Дропперлер көп жағдайда біреуге көмек қолын созамын, немесе жеңіл табыс табу үшін алаяқтардың тұзағына түсіп жатады, және көп жағдайда олар өзінің әрекеттерін түсінбейді. Алаяқтар дропперлікті пайдалану үшін өз аттарын жасырып, із қалдырмайды. Сол үшін де дроп олар үшін таптырмас айла. Алаяқтар дропперлерге қандай тұзақтар қолданады, білесіз бе? Ең танымалы ақшаны банкомат арқылы шешу. Бұл өте қарапайым әрекет. Банкоматта ақша алайын деп тұрған адамға жағдайын айтып, немесе оқыс оқиғаға тап болғанын айтып, көмек сұрайды. Келіскен адамға шотына ақша аударып, банкоматтан шешіп алады. Тіпті көмек қолын созғаны үшін сыйақы беруі де мүмкін. Бір қарағанда зиянсыз көреген әрекеттің артында қылмыстық жауапкершілік тұр. Келесі тұзақ қате аударым. Схема былай: кез келген адамның картасына ақша аударып, кейін бейтаныс адам ретінде хабарласады. Ақшаның қате аударылғанын айтып, басқа картаға аударып беруін сұрайды. Сол үшін тіпті рахмет ретінде белгілі бір сома ұсынуы мүмкін. Әрине, бұны адами қателік деп түсінген адам кері аударуға тырысады. Алайда ішкі істер министрінің ақпаратынша келіскен жағдайда қылмыстық іске қатысушы болып кетуі мүмкін. Алаяқтардың келесі тұзағы Telegram, Instagram және TikTok әлеуметтік желілері арқылы дропперлерге түрлі ұсыныстар жібереді. Соның бір мысалы ретінде Telegramда группа ашып, лайк басуыңызды өтінеді, және сол үшін де сізге күнделікті 10 000 теңгеге дейін аздаған сома ұсынады. Сенімге кірген соң кейде қомақты сома аударып, қалған бөлігін басқа картаға аударуыңды өтінеді. Ал сіз аударғаннан кейін сіз алаяқтарға алданып, дроппер болып қалуыңыз мүмкін. Ал алаяқтар осы уақыт аралығында ізін суытып үлгереді. Байқаусызда дроппер болған адам жазадан құтылуы мүмкін бе? Осы сұрақты Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігіне қойған едік, бізге былай деп жауап берді. Егер адам алғаш рет осы бап бойынша қылмыстық құқық бұзушылық жасап, ерікті түрде хабарлап, қылмысты ашуға немесе тоқтатуға белсенді түрде көмектессе және басқа құқық бұзушылық туралы белгілер болмаса, қылмыстық жауапкершіліктен босатылады. Яғни ішкі істер министрлігінің жауабынан түсінетініміз, алғаш рет дроппер болған адам өз әрекетін мойындаса және қылмысты ашуға көмектессе, жазадан құтылуы мүмкін. Енді дроппер болмау үшін не істеу керек? Әрине, бейтаныс адамдар өтінішімен аударым жасамаңыз. Картаңызға күтпеген жерден ақша түссе, бірден банкке хабарлаңыз, және банкоматта бейтаныс адам сізден ақша шешіп беруін өтінсе, келіспеңіз. Және де дроппер болудан сақтанудың тағы бір қарапайым жолы елемеу, мән бермеу немесе бас тарту. Яғни алаяқтар онлайнда, офлайнда қандай да бір әрекетке шақырса, және ол күмән тудырса, дереу бас тарту керек. Ақпарат пайдалы болса чаттарда жіберіп, видеоны тарауына атсалсыңыз, алаяқтардан бірге сақ болайық.